Келер жылдан бастап адам саудасына қарсы күрес барынша күшейтілмек. Себебі жуырда осы бағытта симуляциялық жоба іске қосылады. Бас прокуратура жанындағы құқық қорғау органдары академиясының базасында жүзеге асырылатын бастама Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының қолдауында табу отыр. Адам саудасы, құлдық 21-ші ғасырға жеткен қылмыстың бір түрі. Бұл қазір жаһандық мәселе. Қазақстанда басқа мемлекеттер секілді адам саудасымен күресіп ақ келеді. Өйткені республика Орталық Азияда транзиттік аймақ саналады. Еліміздің бас прокуратурасы жанындағы өңірлік хаб дәл осы трафик мәселесін жіті бақылауға алмақ. Жуырда Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының арнайы өкілі Мәдина Жарбосынова академия қызметімен танысып қайтты. Ұйымның үйлестірушісі бастап барған бір топ маман академия базасының мүмкіндігін жоғары бағалады. Біз өз көмегімізді ұсынуға дайынбыз. Адам саудасымен тиімді күресу үшін академия базасын кеңейтіп, заманауи технологиямен жабдықтауға жет. Италияның Виченца қаласында осындай жоба бұрыннан бар. Өйткені жерорта теңізімен Еуропаға заңсыз өтетін босқындар көбіне құлдық құрбанына айналып жатады. Мәдина Жарбосынованың айтуынша, жаңа жобаның құны 600 мың еуроға тең. Осы хап арқылы Қазақстан адам саудасымен күресетін ауқымдылығы жағынан әлемдегі екінші орталыққа айналмақ. Әрине, ел ішінде құлдық көрсеткіш жоғары деуге келмейді. Бірақ көрші мемлекеттерден төнетін қауіпті жоққа шығаруға әсте болмайды, дейді мамандар. Бүгінде адам саудасының бірнеше түрі бар. Еуропада заңсыз көші-қон етек жайса, Орталық Азияда еңбек құлдығы белең алып отыр. Ал таяу шығыс пен оңтүстік шығыс Азияда адам ағзаларына сұраныс жоғары. Walk Free Foundation құқық қорғау ұйымының The Global Slavery Index рейтингі бойынша көш басында Үндістан, Қытай және Пәкістан елдері тұр. Адам саудасының құрбаны болған адамды анықтау құқық қорғау органдары үшін оңай шаруа емес. Себебі құқығы тапталған азамат басының саулығы үшін өзінің құлдыққа түскенін қорыққанынан айтпауы мүмкін. Ал құрылғалы отырған жаңа орталық отандық мамандарды қылмыс ортасындағы барлық субъектілерді бірін-бірінен санаулы секундтар ішінде ажыратуды үйретеді. Бір ғана симуляциялық тренингке кем дегенде 70 адам қатысады. Жаттығулар шынайы өту үшін жұмысқа кәсіби актерлер де жұмылдырылады. Күні кеше еліміздің бас прокуроры Жақып Асанов Біріккен Ұлттар Ұйымы өкілдерімен кездесіп, шетелдік меймандар өңірлік хабтың қызметін бірауыздан қолдады. Бұл тәжірибе барлық елдер үшін тиімді. Қазақстанның бас прокуратурасы қолға алған жобалар өз нәтижесін береді деген сенім мол. Сондықтан атқарылып жатқан жұмыстар қолдауға тұрарлық. Академия қызметкерлерінің айтуынша, жаңа орталық адам саудасымен күрес бағытымен шектелмейді. Симуляциялық тренинг барысында оңтүстік Корея, Швейцария, Канада, АҚШ және Британия елдерінен жоғары білікті мамандар өз тәжірибелерімен бөліседі. Қазақстан Республикасы бас прокуратурасы жанындағы құқық қорғау органдары академиясы бұдан бір жыл бұрын өнерлік хаб жобасын іске асыруды бастады. Бұл өнерлік хаб жобасы 5 бағытта жұмыс істейді. Жаһандық қауіп-қатерлерге қарсы 5 бағытта жұмыс істейді. Бұл жоба шеңберінде біз қазіргі күнде 200-ден астам қызметкерлерді дайындадық. 12 семинар өткізілді. 5 бағыт: экстремизм мен терроризмге, заңсыз есірткі мен қару-жарақ саудасына, заңсыз көші-қон мен адам саудасына, экономикалық қылмыс пен жемқорлыққа және кибер қылмысқа қарсы күресті қарастырады. Осылайша симуляциялық орталық келер жылдың ортасында іске қосылып, 2019 жылы толыққанды жұмысын бастайды. Мейірлан Алтынбек, Ермек Кеншінбек, Хабар 24, Астана.